айтайық, командасының еншісінде 7 ұпай бар және турнирлік кестеде оралдық команда боламыз. Ал осы кездесуді Қазспорт арнасында сіздермен бірге тамашалап отырған комментаторларыңыз, мен Уалихан Қосанбай. По той причине, что Павлодар одержал победу, Иртыш из Павлодара одержал победу над Таразом. Со счетом защитника он играет. Вот сейчас дальний выстрел. Ну и еще одна позиция, которая Эрич в запасе остался. А ну вот, как поговаривают, связано это с большим недавно. Маргур манга қалдырып отыр. Айбалан қасырылған пас, соққы! Таңат Нөсербай. Қарсыласың айбаланда. Серікжанның асырылған пасы. Патрик Твумаси, соққы! Және Роман ба. Қайталап көретін шығармыз деген ойда. Қазір, міне, қараңыздар, Серікжан Мужиковтың асырған пасы. Патрик Твумасиді бұл жерде ешкім жаппаған еді. Бірақ Твумаси... Нусербаев. Продолжается атака хозяев поля. Еще один заброс. Удар! Патрик Твумаси. Ну как же так? Армен Гурмендер Дальвоса. Кизисуми мне. Бини Гайталау. Патрик Твумаси. Тепкин Доктон. Роман Багаудинов тогда узорнунда. Осы біздің кезесі орталық алаңға асырылған пас. Таңат Нөсербаев әдемі ақ пас еді қазір Джорджи Деспотовичқа. Астананың шабуылы аяқталған жоқ. Соққы! Шақ қалған еді. Міне бейне қайталауы. Таңат Нөсербаевтың бойы аласа болса да капитан соңына дейін таласып Джорджи Деспотовичтің аяғына допты шығарды. Ақжайық футболшылары алыстан бағытталған доп. Біріншілігіндегі бірінші матч екенін айттық. Мирам Сапанов соққы жасаған сол аяғымен алыс бұрышқа қарай. Бірақ қақпадан шамалығына қиыс кетті. Тарған екен Мужиков. Айбалан қасырылған пас. Және тағы да қараңыздар гол! Таңат Нөсербаев! Кездесудің 45-ші минутында қадірменді көрермендер есепті ашып отыр. Міне... Санамир Стойловтың қазір өзінің тактикасы Жұмасидің дәл осылай бағыттаған екі соққысын Роман Багаудинов қайтарғанымен қазір Таңат Нөсербаевтың бағыттаған дәл осы соққысын өкінішке қарай қайтара алмай отыр. Осылайша кездесудің 45-ші минутында қадірменді көрермендер Астана командасы алға шығып отыр. Ал Таңат Нөсербаевтың бұл бір-екі ақжайық қауіпті сәт ұйымдастырды. Алайда оралдық бірінші тайм барысында тура соққы бағыттаған жоқ. Қазір Патрик Твумаси соққы және гол! Қандай керемет гол! Патрик Твумаси және есеп 2-де 0. Забивает Патрик Твумаси. Очень легко у этого человека. День ангела, как его еще называют, день рождения, приходится на 9 мая. И вот такой сам себе подарок делает Патрик Твумаси. Давайте еще раз взглянем. 83-й номер Данила Николич. Ну, наверное... Өзінің екінші голын соғып отыр. Ақжайықтың шабуылы алдыңғы шепке асырған пас. Ешкім ойынан тыс қалған жоқ екен. Алыстан бағыттаған соққа. Фредди әлі болады деген ойдамыз. Енді 1-0 боп жеңілдігіне, 2-0 боп жеңілдігінде айырмашылық жоқ. Одан да алға Нөсербаев бар шабуылға араласып келе жатқан. Оңға қарай асырып отыр Твумаси. Твумаси тағы да қалдырды соққы және Данила Николич допты өзінің айбалаңына. Мүмкін Серікжан Мужиков доппен Таңат Нөсербаевтың жолына шығарды. Ортаға қарай тастауға да болатын еді ғой. Соққы қазір. Қараңыздар бейне қайталауын. Джорджи Деспотович ашық тұрған еді ғой бұл жерде. Бірақ басын көтеріп үлгере алмай қалды. Серікжан Мужиков командаласына келді. Айбалаңына асырылған пас. Төртінші бұрыштама соққысы. Нецелесообразным делать передачу туда. Твумаси на этот раз раскачал, ушел от своего оппонента на Деспотовича. Удар! Выше ворот. Конечно же, Шамко чуть-чуть, можно сказать, ну не то чтобы мешал, но вот как раз-таки Шамко почему не стал делать свой фирменный проход, поскольку там в зоне находился Мужиков. И после этого, когда уже атака переместилась на противоположный фланг, здесь подключился... Еще алмай айтуға болады. Деспотовичтің тепкен доба. Здесь Шамко очень плотно опекает здесь он соперника. Ох, сейчас позволяют войти в штрафную. Удар! Удар наносят. И обратите внимание, как Еркин Топалов. И у
умудрился выкатить мяч под удар своему партнеру. Не попадает в створ. Еще раз смотрим. Вот этот эпизод. Иркин Топалов. И наносит удар клубу страны. Два мяча за какие-то 5 минут. Это, наверное, задача из невыполнимых. Тагаберген! Удар! И как же сейчас? Марк Бурман. Жақсы пас. Асқа Тағыбергенге асырып отыр. Тағыбергеннің айбалаңын асырған пасы. Соққы және Роман Багаун. Әлі де көзге түспеген. Қанжығасы майламаған. Бірақ қызылға қағаз алып үлгерген. Ойыншыны алаңға кіргізді. Санамир Сойлов. Алыс. Арғы бұрышқа асырып көрген еді. Не енді ғана. Роман Багаун. Оқ жетпес командасы қазір 2-0 есебімен сырталаңда Жетісудан үстем түсуде. Турнирлік жағдай қазір Ақжайықтың шабуылы Фредди Кармелдің айбалаңына асырған пасы соққы. Алексей қазір Мальцев көтеріп үлгерді. Өйткені Ақжайық футболшысы бұл жерде ойыннан тыс қалған еді. Арасында да тыс қалған екен. Марк Гурманның артынан пас Карнель тағы да оған қарсы Шамко. Бүгін Дмитрий өз позициясында жақсы ойнады. Айбаланға сырылған пас. Александр Мокин. Соққы бағытталды. Алайда оның біреуі де, қайталап айтам, біреуі де тура ұшқан жоқ. Не, қазір ұшатын жар жоқ. Бұл жерде де Маси допты өзінде сақтап қала алмады. Гавидарица орталық алаңға. Мальцев соққы. Бұл соққының өзі де тура ұшқан жоқ. Команданың жетекшілері, жалпы облыс спортының атқамінерлері бюджет бөлеміз деп уәде берген екен. Мүмкін Ақжайықтың сапынан да мықты нәтижелі соққылармен көзге түсті. Осылайша Астана тағы да бір жеңісіне қол.